Прежде всего, конечно, я бы так сказала, любовь к людям. Где-то даже с такой наивностью. Ең алдымен адамдарға деген махаббатты дер едім. Адамдардың бәрі қайырымды дегенге ерекше бір аңғалдықпен сенетін. Бәрін өзгелердің игілігі үшін жасайды деп есептейтін. Аралас құралас болғандарды өзіне соншалықты жақын тартатын. Өмір бойы қасында жүріп, бірге қызмет еткен әріптестері, үзеңгілес достары оны алдап кету, ұятқа қалдыру дегенді тіпті елестетеді алмайтын. Бар өмірі кітапханада өтті. Университетте оқып жүрген кезінен бастап, кітапханаға барғанды жақсы көріпті. Анамыз ол кісіні 4-ші курста ғана көрген екен. Сол кезде танысқан, күлетін еді. Ал әкем, қалай, ертерек танысам, мен кітапханадан шықпаймын, ал сен ылғи би алаңда жүресің дейтін. Яғни өмір бойы кітапханаға барды. Ол үшін кітапхана білімнің қайнар көзі еді. Ол жерде көп ақпаратқа қанығатын, әр түрлі салада. Тек журналистика мен киноға қатысты емес, барлық салаға қызығушылық танытатын. Экономикаға да. Анам мен әкем университетте бірге оқыған. Анам филология факультетінде, әкем журналистика факультетінде білім алды. Жақын салалар. Ал университетті бітірген соң Қарағандыға кетті. Ол кезде жан жаққа жіберетін еді ғой. Сол қалада еңбек жолын бастады. Анам мектепте орыс тілі пәнінен сабақ берді. Ал әкем журналистік қызмет атқарды. Корреспондент болды. Отбасында 3 баламыз, 2 ағам бар. Өкінішке қарай Нұрлан ағам өмірден ерте кетті. 37 жасында дүние салды. Қазір Нұрланның, менің, Сәлімнің балалары бәрі араласып тұрады. Әжеміздің 5 шөбересі бар. Пашке сейчас на сегодняшний день у него 5 правнуков. Камал Сейтжанұлы енді жасы үлкен болғаннан кейін, енді біз өмірді жаңа бастағаннан кейін әртүрлі қызметтер атқардық. Осы ағаларымызға қарап ой түзедік деп ойлаймын. Ал енді өзім кеңірек танысқаным кейін мінекей мынау балалар газетіне бас редактор болып келгеннен кейін, Лешияз газетіне бас редактор болып келгеннен кейін көбірек араласуға, танысуға мүмкіндік болды. Өйткені ол кісі Қазақстан Компартия орталық комитетінің мәдениет бөлімінің меңгерушісі болды. Сондықтан да әртүрлі деңгейде жиналыстар болады, түсінісетін де түсініспей қалатын да кездеріміз болатын. Өйткені қалай болғанда да өленшіл жас, еркін ойдың газеті болды ғой, кейде қаттырақ сынап та қоятынбыз. Сосын күлетін, мен айтамын, аға, сіз де Леншиязтан шыққан жоқ па едіңіз, деп. Өзіңізді соның арқасында осында еркін ойлы жерде қызмет істеп, үлкен-үлкен ұлттың сөзін сөйлеген азаматсыз ғой, деп. Сосын күлетін, әй, жақсы, бірақ кішкене артық кетіп қалмаңдар дейтін. Өзі терең білімді, жалпы аналитикалық ерекше таланты бар адам еді. Уақыт ағымы тоқтамайтын құбылыс қой. Камал Сейтжан 100 жасқа келді дегенде, мен шыныменен біраз нәрселерді ойыма келтірдім, есіме түсірдім. Себебі менің өмірімнің үлкен бөлігі Камал Сейтжанмен байланысты. Киноға келуімізге, киноға оқуын бітіруімізге, сосын жеңімізді тұрып, киноның жұмысына араласуымызға Камал Сейтжанның ақпалы өте зор. Себебі Камал Сейтжанович қайда бармасын жаңашыл адамыз. О қайда бармасын бір сол жердің проблемаларын тауып алатын, негізінен сол проблемаларды әлгі хирург дәрігерлер сияқты қолыменен жеңін түріп тастап, скальпельмен кесуге кіріседі. Себебі ол проблемалар шешілмесе, ол саланың дамымайтынын біледі. Мәселен, Камал ағамыз Қазақ киносын басқарған жылдары осы күнге дейін сіздердің буын өкілдері де үлкен мақтанышпен еске алатын Қыз Жібек фильмін Камал ағамыз осы комитетті басқарған кезде түсірілді. Қыз Жібек фильмінің тарихы әрине бізде Сұлтан аға Қожықов ол өзі Ұлы Отан соғысына қатысқан панфиловшы жауынгер ғой. Оның арманы 28 панфиловшылар туралы кино түсіру керек болды. Бірақ Сұлтекеңнің ағасы Құлахмет Қожықов деген үлкен суретші болған, өзінен 10 жасы үлкен. Бұл Қыз Жібекті түсіру мәселесін Құлахмет аға бастаған, соны інісін азғырған соны жасау үшін, көндірген соған сол мәселе.
ең бірінші мәселе сценарий қалай табылды дегенден басталады мысалы. Гакку деген бір сценарий жатқан есіме түсті, соны алдында архивті аралап жүргенде көргем, Ғабит Мүсіреповтің соғыс кезінде жазған сценарий. Ол кезде бір, ол кезде жағдайдың өзі мына кинода, шынында да бір айналасында бір жақсы атмосфера болды. Сценарийлік коллегияда ол кезде кімдер жұмыс істеді? Ол кезде жұмыс істеген адамдар Ілияс Есенберлин, Асқар Сүлейменов, көркемдік кеңес деген мүшелеріне қарасаң, ортасында Әлкей Марғұлан отырады, Ғабит Мүсірепов отырады. Олар бәрі әдебиеттің үлкен сондай майталмандары. Біздің киномыздың өте бір көрделі проблемалардың бірі, бізде орталықтың үлкен бір қатты бақылау болды. Ұлттық иісі бар, ұлттық проблемаларды қозғайтын киноларға олар кедергі жасады. Сол себептен мына Қамал ағаның істеп жүрген кезі оңай болған жоқ. Қамал Исмайловтың сол фильмге сіңген еңбегі тіпті фильмнің режиссері Ходжиковтен де кем емес екенін біз білуші едік. Сол кезде біресе Қонаевқа жүгіріп, біресе Мәскеуге жүгіріп, фильмнің сәтті аяқталуына еңбек сіңірген киностудияның директоры Қамал Сейітжанұлы Исмайлов болғанын көп жұрт біле бермейді. Димекең менен Камал Сейітжанович өте тығыз байланысқан. Себебі Димекеңнің өмірдегі үлкен бір мәселесі ол біздегі тұралап қалған екі жол болатын. Тіпті докладтарында айтатын. Ол біздің кино, екінші біздің Қайрат командасы футбол. Және де оның барлығын Камал Сейітжанович өте пайымдап, өте жақсы түрде пайдалана білген. Бір серияға берген ақшасына қосымша Димаш Ахмет шарқалы қосымша ақша тауып осындай дүниені мына экранға шыққан осы мына Қамал ағаның тікелей қатысы бар. Мінекей осының бәрі ол жаңағы билікте отырған адамның қамқорлығының арқасында жүзеге асады. Кез келген адам келген фильм түсіре бермейді ғой, оны қолдайтын, қолдаушы оған идеологиялық құрал керек. Мына махаббат пенен зұлымдық туралы үлкен осындай Қыз Жібек фильмі енді ол үлкен полотно. Бір ғасырдағы бүкіл әлемге әйгілі болған осы Ромео Джульетта секілді махаббат эпосы, оған дейін көбінесе біз ылғи жылаған ел, тозған ел, аңыраған мола секілді нәрселерді көретінбіз. Ал енді бұл фильмде, Қыз Жібек фильмінде қазақтың көші, қазақтың әні, қазақтың домбырасы, қазақтың қол өнері, дала өркениеті дейтін, ол үлкен өркениет екендігін көрсеткен фильм болды. Мінекей осындай іргелі мәселенің басында тұрғаны сол Камал Сейітжанұлы түсінде болды. Я хорошо помню, был такой момент, когда папа этот заболел, температура была высокая, он находился дома. Так это он всё время на работе. Бір жағдай есімде қалыпты. Бірде әкем қатты ауырып қалды. Ыстығы көтерілді. Үйде болды. Әйтпесе ылғи жұмыста болатын. Сол кезде газеттен бір шағын жазбаны оқиды. Тіпті мақала да емес. Қазақстанда кеңестік биліктің қалыптасуына үлес қосқан қазақ ұлтынан шыққан азамат туралы. Есімде қалған ерекше көрініс сол. Әкем телефонның жанында тұр. Мәскеуге хабарласып жатыр. Неге екенін қайдам, ол кезде басқа қалаға хабарласса, айғайлап сөйлейтін. Әкемде дауыстап сөйлесіп жатты. Андрей Кончаловскиймен сұхбаттасты. Фильмге жақсы идея бар деді. Кейінірек Андрей Кончаловский фильмнің сценарийін жазды. Ол атаманның ақыры фильмі еді. Яғни шағын ғана жазбалардан түрлі идеялар туындайтын. Содан кейін әкем оны іске асыратын. Воплощается в жизнь.
Сол секілді атаманың ақырыда, мысалы, Шәкен Айманов қойған үлкен бір мақала шықты. «Расстреляйте меня на рассвете» деген. Ол Жаркенттің, сол кездегі, ненің Жаркенттің заставаның бастығы, соның әңгімесі кезіндегі. Кинода ең қиын нәрсе не? Кинода әрқашан сценарий жетпейді. Сондықтан Камал Сейжанович ВГИК-ке барды, Москвадағы басшылармен келісті, көрденді. Осы ВГИК-тен басқа ол кезде киноға кадр дайындайтын оқу орны жоқ. Сол себептен бұлар сценарный мастерская деп ашты жаңағы жерде. Біз Ғаділбек Шалахметов екеуміз Камал ағаның ұсынысы менен Мәскеуге 2 жылдық сценаристер мен режиссерлердің курсына аттандық. Сонда біз оқып жүрген кезде Камал аға бізге келетін. Ол кезде ол кісінің қызметі, министрдің қызметі ғой енді, бір ғажайып қасиеті сол бізге келіп, біздің бөлмеге келіпті. Студенттің жайған дастарханында болып, мәз-майрам болып жүретін. Жалпы халықшылдық қасиетін біз сонда көріп тәнті болдық. «Транссибир экспресі» фильмі, және «Тақиялы періште» фильмі осы күнгі бұлайша айтқан кезде қазақ киносының алтын қорына кірген фильмдер. Оның ішінде «Мәншік» туралы фильм бар. Наталья Армасарова ойнайтын. Осы фильмдердің барлығы Камал ағаның кино төрағасы болып отырған кезінде түсірілген фильмдер. Ереу датқа ер салмай, егеуді найза қолға алмай, еңку-еңку жер шалмай, қоңыр салқын төске алмай, тебінгі терге шірмей, терлігі майдай ерімей, алты-малта ас болмай, өзіңнен туған жас бала сақалы шығып жат болмай, ат үстінде күн көрмей, ашаршылық шөл көрмей, өзегі талып ет жемей, ер төсектен безінбей, улы түске ұрынбай, тұң қатып жүріп түс қашпай, тебінгі теріс тағынбай, темір қазық жастанбай, қу толағай бастанбай, ерлердің ісі бітер ме? Мынау Камал Сейжановты сырттан көрген адам аңғи көреді, қолтығы толған газет бар. Оның атын ол «Свежий пресса» дейтін. Ол бүкіл журналист, бүкіл орыс, қазақ газеттерінің барлық қолтығында жүреді. Соның ішінен бір жаңалық болса, ол бірден енгізуге тырысады, іске асыруға тырысады. Енді алғашқы мультфильмді қойғанымызда ол енді босаңбасын кім әмен қайдарып метіріп келіп жүр екен, бұрынғы директорға кіре алмай жүр екен. Ол айтыпты, сендердің не керек бар, бізге ешқандай база жоқ, кадр жоқ, ол мультфильмді қалай жасаймыз, оны қой деп біз деген. Сосын барып маған келді, мен келіп отқаннан кейін бір 5-6 күннен кейін, сосын сценарий бар ма? Бар, қарлығаштың құйрығы неге айыр деген. Ой, сценарий болса болды. Роза Майсейна деген финансқа жауап беретін адам бар еді, соны шақырып алады да айтады, мынау комбинированный съемкалар бар ғой, соларды дамытуға бір ақша қарастырайық. Соның арқасында бір мультфильмге ақша қарастырып, соның барлығын комбинированный съемка деп жіберейік деп, жаңағы қарлығаштың құйрығын неге айыр деген фильмді Камал Сейжанович осындай жолменен анимацияның тұсауын кесіп берді. Масадай малғұн зұлымға жамандық жасау қиын ба? Бесікте жатқан нәресте ең жұмсақ жемтік емес пе? Деді де шақты баланы шырылдап бала қалады. Бүрбет сынап балықты, жан бітіп асыр салыпты. Айдаһар сынды алып та ендеше келмек қалыпқа. Қайтадан жұртты қан қылмақ, дүниені ойран шан қылмақ. Зұлымдыққа қанығас, бар еді бір қарлығаш, естіп мына сұмдықты жүрегінің түршікті,
жөнөлдүз деп масаны кырлардан кырга асады. Қазақ және түрік анимациясының негізін қалаушы Әмен Қайдаровтың келесі жылы 100 жылдық мерейтойы. Соған орай біз биыл 10 минуттық қысқа метрлік анимациялық фильм түсіріп жатырмыз. Қазір бізде суретшілеріміз кейіпкерлер дайындады. Бұл фильмнің жалпы идеясы «Қарлығаштың құйрығы неге айыратты» мультфильмін түсіріліп жатқан кезеңде болған кедергілер мен сол қиындықтар қалай жеңе білді. Осы жайында жалпы сол кездегі команданы, сол фильмге қатысқан команданы көрсетеміз. Басты бірнеше кейіпкер бар, соның ішінде Камал Смайлов болады. Смайловтың төңірегінде адамдар қазақ фильмінде Шәкен Айманов кезінде көркемдік жетекші киностудиядан болған Олжас Сүлейменов бас редактор, Әкім Тарази сол коллегияның мүшесі, осы кісілердің арасында біздер енді әрине үлкен бір тұлғалық қасиеттерін сезініп, солардың қамқорлығыменен осы киноға жұмыс істедік. Енді қазақ киносындағы сценарий мәселесін шешу туралы диссертация қорғады, кандидаттық диссертация. Бұл ғылыми жолменен сценарийді қалай жасау керек, біздің қазақ киносының негізгі жүктеген тақырыптары қандай болу керек, олардың бәрі қазақ мәдениетіне, руханиятына қандай құндылық болып қалу керек, соның барлығын әрқашан сараптап, әрқашан кең ойда жаңағы келісіп, жұртпенен соның бәрін жүргізіп отырамыз. Бұл кезеңді әрине бір зерттеп, бұл кезеңнің Смайловтың, Олжас Сүлейменовтың, Әкім Таразидің, Шәкен Аймановтың басшылық еткен кезеңін бір қазақ киносында бір алтын дәуір деп атауға болады. Ей, тәкаппар дүние, маған да бір қараш. Танимысың сен мені, мен қазақтың баласы. Біздің теледидарға келгенде алғаш келе қойғанда 76 жылы ол кісі кинодан келді. Ең алдымен алты бақанды ашқанда қатты қуандым. Редакторы Бегенбаева, бас редакторы мен жасаған Мұқпан Есенімен ол. Алты бақанды. Содан кейін алты бақаннан кейін Атамекен мен Совет Мазғұтов екеуміз жасаған Мыңда бір рахмет дейтін хабарымыз бар еді. Бір жақсы хабар болды. Бір сағаттық үлкен хабар, кәдімгідей ішінде күлдіретін де бар, жылататын да бар, керемет сюжеттерімен, әдемі эпизодтарымен. Телерадио корпорацияның сол кездегі мемлекеттік комитетті басқарған жылдарда үлкен жаңалықтар әкелді. Ол кездегі хабарлардың басым көпшілігі орыс тілінде түсірілетін, және насихаттық бағыттағы, партиялық бағыттағы хабарлар көп еді. Ал Камекең басқарған жылдары қазақ теледидарына Қымызқана деген сияқты, алты бақан, тамаша, тіпті әлі күнге деймін, 50 жылдан астам уақыт бойы экраннан түспей келе жатқан айтыс өнері туралы алғашқы хабарлар дәл осы Камал Сейітжанұлы телерадио корпорацияны сол кездегі мемлекеттік комитетті басқарған кезінде түсірілді. Жайсаңдар.
тағдырлардың ақ көйлек көңіл жай-жай қалған ай В истории казахского телевидения с именем Камала Смаилова связан... Камал Смаилов қазақ телевизиясына бірқатар өзгерістер әкелді. Бүкіл қазақ телевизиясының дамуына ықпал етті десек, артық айтқандық емес. Мемлекеттік телерадионың төрағасы болған шақта қазақ тілінде хабар тарату мөлшерін көбейтті. Сондықтан жаңа бағдарламалар түсіру керек болды. Жол бастаушысы Әнуар Шымановпен бірге тамаша бағдарламасын жарыққа шығарды. Бұл студиялық бағдарлама еді. Камал Смаиловтың кезінде осы бағдарлама Республика сарайының сахнасына шықты. Ол кезде Ленин сарайы деп аталатын. Солайша өзінше бір шоу бағдарламаға айналды. Алматы встречай друзей, звезды медеу телеарнадағы жаңа форматтағы бағдарламалар еді. Осы бағдарламалардың негізінде Азия дауысы байқауы пайда болды. На основе этих программ впоследствии зародился конкурс Азия дауысы. Сосын ол кісінің ең бір мықты ерлігі жеңістің 40 жылдығына 40 сериялы фильм жасады. Бұл сол 1985 жылдың басында болған оқиға еді. Сол жылдың көктемінде ұлы жеңістің 40 жылдығы болатын болып, соған жұптар қарсалығы дайындалып жатты. Біз де соған ойландық, телевизия арқылы қалай не көрсетеміз деп. Ал енді шынында Қазақстанның Ұлы Отан соғысына қатысқаны туралы ғажап деректер мен дәйектер бар, ғажап әңгімелер айтуға болар еді. Мәскеу түбіндегі Крюковода Крюковода отырып, бұдан арғы бізге жер жоқ деп, Бауыржанның ана картаны қиып талып, отқа жағып жіберетіні, сөйтіп Крюкованы ұстап қалатынынан бастап, анау Берлинде Рейхстагқа ту тіккен Рахымжан Қошқарбаевқа дейін, міне осы екі атақты адамдардың арасында болған үлкен жол, төрт жылдық соғыс жолы осы біздің жаңа фильмімізге арқау болды. Сосын біздің ана ең белгілі тележурналистеріміз әрбір тақырыпты алып, сол бойынша материал жинап, сол бойынша баратын жерлерге барып, аралап, сөйтіп жатты. Қабалаған 1932 жылғы аштықта мынау жаңадан облыс болған Ұлытаудың Сарлық дейтін ауылында туған. Бұның әкесі Сейітжан кезінде қазан төңкерісінің алдында Троицкідегі медресені бітіріп ауылға келген Ұлытаудағы ең алғашқы ұстаздардың бірі. Хан Талас деген жерде сонда мұғалім болған әкесі. Ауылда адамдар айтады, менің әкем мені Троицкі медресесін бітірген кезінде. Сонда ауылда сауатты болған, білімді адам болған. Сол 37 жылы ауылда жүргенде сайлау болғанда ауылда бір інілері келіп, сіз білімді адамсыз, сіз бәрін білесіз, айтыңызшы, мына дауыс беруіміз керек пе, бермеу керек пе? Сонда менің әкем айтыпты. Ол сайлау деген ерікті нәрсе. Дауыс берсің, бересің, бергің келмесе қоясың деп. Соны ана жаңа інілері аяққа барып айтқан ғой енді. Мына кісі айтты, дауыс бермесеңдер еркін деп айтты деген. Содан барып, бұл кісіні 10 жылға соттап жіберген ғой. Соның алдында, бұл жүрердің алдында өкпе аурумен ауырады екен, амалдың жоқтығынан айдауға келмейтін болғасын үйіне босатып жібереді ғой. Сонда үйіне келгенде 5 жасар Камал Сейітжанұлы сонсын Болат пенен Жамал үш бала менен Камалдың шешесі Бибігүл жесір қалады. Анасы енді менің апам ғой өзімнің, ол кісі енді өте жігерлі, өте батыр кісі болған. Ауылда не басқарған, зәйімке басқарған, зәйімке дейді ғой, бригаданы басқарған. Сондай өткір кісі болған. Жағы, сен тұр мен атайын, ауылдың бәрі бағындырған, бағынған. Камал Смаилов дейтін менің кластас досым. Біз бір ауданда тұрдық. Ол Амангелді несі бартынды, Сақпазы бартынды, сонда туды. Мен Ұлытаудың
өз басында 8 километр жерде тудым. Екеуміз бірінші класстан 13 класты біткенге шейін бір сыныпта оқыдық. Сонда үздік жауап беретін. Сосын география пәнінен тамаша жауап беретін. Камал Смайлов мысалы, біз өйлеп қайдан біліп қойдық. Мысалы, қанша көмір, қанша мұнай, дорожный сет, қанша кендіктерін, соны бәрлігін жатқа айтып беретін. Советтер үкіметі қай жағдайда болып жатқандығын. Есілдерді кітап екен. Қолына бір кітап түссе, шөптің құрысына да шығып кетеді, шөп құрының төбесіне де шығып кетеді, забордың ар жағына да қашып кетеді. Әйтеуір кітап оқу керек. Әйтеуір кітап, газет қолынан түспеген дейді ғой. Төртеуміз төрт салаға кеттік, бірақ өмір бақи біз арамызды жатқанымыз кездескенде қуанып той жасайтынбыз. Әрқайсымыз әр салада, әр қалада оқып жүрміз. Мысалы, Төрегелді Шарманов, екеуміз бір класта оқыдық, он жыл бірге. Ол не болды? Ол комсомол комитетінің хатшысы болды, мен оқушылар комитетінің басшысы болдым. Сөйтіп екеумізді қатарласып, жаңада жұмыстар атқарып жүрдік. Біздің бар көтерген, ойлаған номенклатурамыз сол болатын. Достыққа өте адал, ашық, жүрек ашық. Әр салада оқып жүрсек те, сол достығымызды бет шайысып алған. Таза қалып мүлдеді. Камал Смайлов жайлы айтқанда, мен сонау 20-шы ғасырдың 1953 жылына барғым келеді. Сапарлап, ойшыдан. Олай болатын себебі, 1952-53 жыл Қазақтың азаматтық тарихындағы бір қаралы күндер, қаралы айлар, қаралы жылдар болады. Бегмаханов, Қажым Жұмалиев, Есмағамбет Смайловтар сотталып кеткен. Енді кезек Қарашаңырақ Казгудың Мұхтар Әуезов, Бейсенбай Кенжебаев сияқты ірі басты ұлы тұлғаларына да келіп жеткен еді. Міне осындай сәтте Бейсенбай Кенжебаевқа қатысты науқан басталып кеп кетеді. Олар бәрі жабылып Бейсенбай Кенжебаевты қаралай бастағанда сол жиналысқа қатысып отырған 3-ші курстың студенті Камал Смайлов қолын көтеріп шығып сөйлейді. Сөйлегенде егерде біздің ардақты ұстазымыз Бейсенбай Кенжебаев халық жауы болатын болса, онда бұл университетте халық жауы емес, бірде бір мұғалім қалмас еді. Тіпті мүмкін емес, мүмкін еместі, мүмкін етіп жала жаба беруге болмайды ғой деп сөйлейді. Өзінің әкесі халық жауы болып ұсталып кеткен адам, енді мына университетке келіп, аяулы ұстазына нақақтан жала жабылып жатқан кезде қарғадай баланың жаны шырқырап соған ара түскен. Осындай қасиетіменен ол бүкіл мәдениет идеология саласында тамаша із қалдырды. Оған дейінгі осы салада жұмыс істеп халықтың есінде қалған Ілияс Омаров сияқты, Өзбекәлі Жәнібеков сияқты, одан бұрынғы Темірбек Жүргенов сияқты азаматтардың қатарында айтылуға тиіс тұлға деп білемін. Идеология саласында орны үңірейіп тұрғандай болатта тұрады маған. Кезінде телерадиокомитеті басқарып жүріп, тағы екінші канал ашқан кезі, Алатау каналы. Димаш Ахметов өзі, Димекен өзі маған тікелей телефон соғып, осы Камал сендердің арғы бетте тұратын қазақтармен ұйғырларға арнап, арнайы арна жасай аласыңдар ма, жеке арна деп. Ол Димекен жасай аламыз, давай онда жасаңдар, бір айда шығарыңдар, Димекен бір айда қиымды, екі айда шығарық, екі айда шығардық. Шында да мұны сонда Димекенің бір телефон соққан, бір тапсырмасы менен осы Алатау арнасы болды, қазіргі мұны ел арна деп жүргеніміз, соның бәрі соны жалғасы. Сондай нелер болды. Ол кезде ол қазақша хабарлар, қазақша адамдар, қазақша нелер жаңалықтар көп болып жататын.
Мына қазақ журналистикасында ерекше аталатын екі есім бар. Оның бірі Шерхан Мұртаза, екіншісі Камал Смайлов. Біреуін жұрт Шераға дейді, екіншісі Камаға дейді. Екеуімен де үзеңгілес жолдас. Енді екеуінің достығын ең бір шырқаушы жері Шерағым мен Кәмкенің арасындағы хаттар дейді, жазған хаттар. Хаттың тарихы былай басталады. 1996 жылы 25 маусымда Камал Смайловтың Егемен Қазақстанда Қазақстан 21-ші ғасыр деген мақала шығады. Бұл өте үлкен мақала. Сонда бірнеше тақырыпшаға бөлінген, есімде соның ішінде Қазақстанның байлығы 1 миллиард адамды асырауға жетеді деген тақырыпша бар. Оның бастауы өзінің бір үлкен мақаласы жарияланды. Қазақстан 21-ші ғасыр деген. Сонда Қазақстанның болашағы туралы жазады. Камал. Болашағымыз керемет. Бай еліміз сондай. Әй, бұған бір қат жазып көрейінші дейдім ғой баяғы. Әй, Камал, мынандай, мен сен мынандай дүниеңді оқыдым мен. Бұған қарағанды біздің елде өзі алдағашан коммунизм орнаған екен ғой өзі. Біз керемет бай елде тұрады екеміз ғой. Мені қатынды көріп алып, Камал онан бетір кірісті. Кәмкенің қыспақ пен қиян деген тақырыппен енді қиындықтар туралы айта бастайды. Сол кезде жемқорлыққа, сыбайласқа, жемқорлыққа түскендер бар, жемқорлар бар, опасыздар бар, солардың ішінде қылаң бере бастаған кезде сол кезде. Жан жақ туталап бай түсіп жатқан қазына дәулеттерін, жұрттың ренішінің қаулап тұрған кезінде осы екі кісінің жазған мақаласы Егемен Қазақстанның газетінің абыройын ғана көтерген жоқ. Жалпы ұлттық мәдениетті, ұлттық ой санамызды үлкен қозғау салды. Ұлттың бас газетінде үлкен осындай мақалалардың жариялануы олардың жаңағыдай оқырмандардың санын арттырды. Газеттің беделін өсірді. Газетке бұрынғыдай таптаурын қасаң мақалалардан гөрі кішкене ұлттың жоғын жоқтайтын, ізін іздейтін тарихи жәдігерлер жерлене бастады. Одан кейін ондай хатты ешкім жазған жоқ. Осы екі хаттың өзі қазақ әдебиетіндегі өзінше ерекше жанр болып саналады және өзінің бұл журналистикада өте бір тапқырлық бұл осы. Мен сондықтан да осы хат мен ойлаймын қазақ тілінде ұзақ жыл сақталатын тарих болып саналады және оның ішіндегі деректер әлі күнге құнды. Біз өзгерген жоқпыз ба? Жоқ, олар кісілер алдын ала болжап айтып отыр ма? Осы жағда әрине егемендікті сақтау тұрғысында да. Бұл кісінің мынау ер жігіт ағасы жасына келген кезде жалғастырған ұстаздық қызметін айтар едім. Бұл академияның профессоры ретінде, өнер академиясының әрі өнертанушы ғалым ретінде. Ол өнертану ғылымының кандидаты, әрі профессоры. Өзі ұстаз ретінде де өзінің соңына мол мұра қалдырып көптеген шәкірт тәрбиеледі. Бізге аға болды. Жүргенов университеті де сондай бір сәттердің бір еді. Анам филолог қой, бір кездері диссертация қорғаған. Филология ғылымдарының кандидаты. Әкеме де үнемі диссертация қорғауын керек дейтін. Өйткені кейін дәріс беруге болатын еді. Бұл шынымен дұрыс шешім болып шықты. Әкем бүкілодақтық мемлекеттік кинематография институтында қорғады. Зерттеу жұмысы Қазақстанның кино саласына қатысты болды. Ғылыми дәрежесі өнертанушы. Осы қызметтердің бәрін атқарып болып, зейнетке шыққан соң Жүргенов университетінде оқытушы болып қызмет атқарды. Өнертану ғылымының кандидаты болды. Мұның да пайдасы тиді. Өйткені әкем сол жерде екі курс жазып, оны өзі жүргізді. Написал сам два курса, и он там же и вел. 1993 жылы кино және телевидение факультеті, театр факультетінің жанынан кино өнері кафедрасы болып ашылған. Сол кезде Камал Сейтжанұлын да шақырған. Ол кездегі ректор Обаев. Исмұхан аға, мыңда бір рахмет. Сол Камал Сейтжанұлы келіп, автор-комментатор деген курс ашқан. Бұл кісі бір курсты бітірді, екінші курстың ортасына келгенде қайтыс болып кетті. Готовились отпраздновать золотой юбилей. Алтын тойларын атап өтуге дайындалып жатқанбыз.
бірақ той жасап үлгермедік. Әкем өмірден өтіп кетті. Дәрігер ретінде айтарым, яғни медициналық тұрғыдан алып қарағанда, әкем лезде ажал құшты. Мұны есіме алып отырған себебім, әкемнің физикалық тұрғыда еш жер ауырмады. Алланың мейірімі түскендігі шығар. Әкемнің еш қашан тісі де ауырмаған. Тіпті өмірден өтуінің өзі де әп сәтте болды. Не жағдай болған түсініп те үлгермеген болар. И вот даже уход его был такой мгновенный, и он, наверное, даже не успел понять, что с ним произошло. Сосын балықта бөлеп, қырмал ұстады такой демалысын ашар, алтынды құшақтадым отырып. Бұғалай болып кеттеп отырым, бір вақыттарда дәрігер шақырды. Әрі бері әуре болды. Өмірден өтетін күні екеуі бірге отырған еді. Әкем ол кісінің қалын білу үшін ауруханаға барған. Паладада сөйлесіп отырған екен. Бір сәт әкем үндемей қалыпты. Болды. Сол мен құшақтап отырғанда соларды кетті. Соңғы демалысы, соңғы көргеніміз біздің сол болды. Мен болдым. Сосын ойлайын. Мен досым, мені қолымда қайтыс болды. Мен көмектесе алмадым. Дәрігермін, профессормын, академикпін. Қалай болды бұл? Ну, после ухода папы мама наша занималась его архивом. Она все это. Әкем өмірден өткен соң, анам мұрағаттарын ақтарумен болды. Еңбектерінің бәрін реттеп, іріктеп, бір бөлігін мемлекеттік мұрағатқа тапсырды. Құжаттары, еңбектері, жарияланымдары бәрін жинады. Өйткені әкем өмір бойы жазды ғой. Газетте жұмыс істеді. Еңбек жолын газет журналисі ретінде бастаған. Мол мұра қалды. Анам әкемнің газет журналға, басқа басылымдарға шыққан мақалаларын түгел оқытап жинап отырған. Жазбаларының бәрін жинап реттеп, мемлекеттік мұрағатқа апарады. Ең алғашқы мақаласына дейін. Жарияланымдар көп болды. Кітаптар да бар. Осы іспен айналыс болған соң, естелік кітапты жарыққа шығаруға дайындалды. Ол кейінірек жарық көрді. Подготовила к выпуску книгу воспоминаний, которая вышла позже. Шерхан Мұртазан, Камал қайтыс болғанда қабірдің басында сөз сөйлеп, сонда айтады ғой. Ай, Камал, мен жалғыз қалдым. Мен енді кіммен сырласамын? Енді мен кім армандарын ақтарып, ақ тілектерін жайып салып, газеттің бетінде хат жазады. Мен жалғыз қалдым ғой. Сен бүгінгі заманның кешегі өткен Баубек бұл құшындай батырысың, қара сөздің ақынысың, деп елдің бәрін еңіреткен ол кезде, қабірдің басында тұрғанда. Енді ағаның бір жақсы қасиеті, ол ешқашанда өзіңе ештеңе сұрамайды. Бірақ та мен президенттің телерадио кешенін басқарып жүрген кезде, я киностудияны басқарып жүрген кезінде, маған жалғыз келмейді. Осындай жағдай, мына жігіт бір кітап шығарайын деп отыр. Сен ақшалай көмектесесің дейді. Ал мынаған ол бірнеше хабар жасамақшы. Сен осы құрал жабдықтар беруің керек деп. Мен айтам да, Камал аға, сіз маған келіп өзіңізге бірдеңе сұрасаңыз. Сұрайым ғой дейді да. Бірақ та келіп ештеңе сұраған жоқ. Оның міндеті басқаларға көмектесу.